Қазір қоғамда өте көп талқыда жүрген бір мақал бар. Сол мақал қазір мағынасын ашып айтатын болсам, көп адам мені сынға алары анық. Бірі біледі, бірі білмейді. Тақырыпта жазылып тұрғандай, осы мақалдың мағынасын сіз білдіңіз бе? Пікірге қалдыра кетіңіз. Бұл мақал сатқындық туралы емес. Бұл мақал жауапкершілік туралы. Қойныңдағы қатынға сенбе дегені, үйді жатып алып біреуге арқа сүйеп, бәрін соған арта салма деген сөз. Яғни, отбасың бар екен деп босаңсыма, жанымда адам бар екен деп тоқтама. Біреу бар, біреу көмектеседі деп өзіңді алдама. Ал енді екінші жолына қара. Астыңдағы атыңа сен. Ат сенің қозғалысың, бағытың, еңбегің, әрекетің. Атың жүрмесе сен де жүрмейсің. Атың әлсіз болса жолда қаласың. Тізгінді сен ұстамасаң, біреу басқа жаққа бұрып жібереді. Бұл жерде айтылып тұрғаны, өмірінің тізгінін біреудің қолына берме. Қазір адамдар неге күйзеліске түседі? Себебі үмітін адамға артады, сенімін сөзге артады, болашағын біреуге байлайды. Ол өзгерсе ғой, ол түсінсе ғой, ол көмектессе ғой. Ал бір шындық бар. Ешкім сенің өміріңді сен үшін өмір сүріп бермейді. Қазіргі заманда некелер бұзылады, достар өзгереді, жағдайлар құбылады. Ал сенде қалатын не? Сенің дағдың, сенің мінезің, сенің еңбегің, сенің таңдауың. Бұл сенің атың. Егер бүгін сен біреуге ренжіп жүрсең, сен біреуден әділет күтіп жүрсең, сен біреудің өзгеруін күтіп жүрсең, сен тізгінді бергенсің. Ал өмірде бір заң бар. Тізгінді берген адам бағытын да береді. Сондықтан бабалар сенбе демейді, аманат сенде дейді. Яғни ер азығы түзде, еңбек сыртта, жауапкершілік өзіңде. Бұл еркекке ғана емес, бүгінгі әйелге де, бүгінгі жасқа да айтылған сөз. Қорытындылай келсек, бұл мақал әйелді кемсіту емес, сенімсіздік емес, өткен заманның сарқыншағы емес. Бұл ояну туралы мақал. Өзіңе сен, еңбегіңе сен, әрекетіңе сен. Ал адамдарды сыйла, құрметте, бірақ өміріңнің тізгінін ұстатпа. Соңында айтарым, атыңды күт, тізгініңді берме. Жолыңды өзің таңда. Сонда ғана сен біреуге тәуелді болмайсың, біреуге өкпелемейсің, және біреуден үміт күтіп отырмайсың.